Беларусь елінде Қазақстанның мәдениет күндері басталды. Шара екел арасындағы дипломатиялық қарым-қатынасқа 30 жыл толуына орай ұйымдастырылған. Минскіде Қазақ киносының күндері өтіп жатыр. Онда жиналған талғампаз көрермен Қазақ халқының бай мәдениеті мен тарихын насихаттайтын отандық туындыларды тамашалады. Қала тұрғындары мен қонақтар Қазақстан жайлы тың деректермен танысты. Жалпы екі елдің ынтымақтастығын одан әрі арттырып, мәдениет саласындағы байланысты жаңа деңгейге көтеру жоспарланған. Одан кейін Қазақ ұлттық құрманғазатындағы консерваториясы мен Минск қаласындағы музыкалық академияның оқу балаларымен осы мәдени саладағы оқу бағдарламаларымен сол сабақтастығымызды пысықтайтын боламыз. Және де Қазақстанның жаңа өзінің тарихи аты бар квартет, Ғазия Жұбанова атындағы концерттері жоспарланған, мастер-класстары жоспарланған.